Энэ ямар бичлэг вэ гэхэл зэрэг бүр айгүй чухал. Миний хувьд бол маш чухал бичлэг байгаа. Хөрмийн блог. Эх бид жаа одоо эхэлж шүү. Hey guys, welcome back my YouTube channel. За бүгдээрээ сайн уцгаа. Мэрикэн байна. Зэрэг бүр айгүй чухал. Миний хувьд бол маш чухал бичлэг байгаа. Маш чухал блог байгаа. Тэр маань болохоор хөрмийн блог. Şaşu astın şağısı yersilege, ağayının kuanış ben maskos kanı, bir balanın iki oğlu kosağını attas kanı, al gereki şaşudan talanızları, aygı masa şaşuğa bulanızları, şaşudan talanızlar kadırlığa gereke. Desi ortağa gelik, boş jüget kuday şene, altın bül kudağı, kaydamız mümkündük bulsa, salikalı sağlarının törden tablay, kelinizler gereke. Берекеге бірлікке жалғап жатқан қос балапандарыңыз бақытты болсын. Келіннің Нұрбақыт дейтін атығандай, бір өзі 15 қызға татығандай, шергеннің кірпіктері қайғайып тұр кәдімгі найза болып атылардай. Екеуің атыныңе серік болғын төсекте ұйықтап түске дейін жатып алмай, басысы осы екі әулеттің ауылдың арасындағы берекемен бірлік, дәнекер екеуің болыңдар, басысы бақытты болыңдар. Қазақ жоғарыда қыз алысып, қыз беріскеннен кейін әуелі төс қағыстырады дейтін бір тағы да тамаша рәсім бар екені баршаңызға белгілі. Ендеше қазір рұқсат болса, құда мен құда төс қағыстырып, құдағи мен құдағи бет сүйістіріп қойсаңыздар болады. Ал ортаға келіңіздер, сіздер қол соғып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Жалғастырамыз қадірлі қайын. Қазақ жоғарыда қыз алысып, қыз беріскеннен кейін, төс қағыстырып, мың жылда құмалар болысқаннан кейін, сыйластықтың бастамасы ретінде әрі татулықтардың жақсысы болғызып, құда-құдағиын иығына шапан жауып, астына ат мінгізетін салт бар. Әрине, аттан жығылсақ та салттан жығылмаған қағидалы қазақпыз. Қазір рұқсат болса, әуелі мың жылда құнды құда боз жігіт құдамыздың иығына бүгінгі толқынды тойдың иесі Абылайхан ағамыз, ал алтынгүл құдағиға деген айрықша сый сияпатты той әулетінен әйешқан анамыз сіздерге арнайы табыстайды. Бұл әрине құдалықтың алғашқы сапа. Ендеше ал сіздер қол соғып қошемет көрсетіп қойсаңыздар болады қадірлі қайын керек. Мерекелі қазақ жері ел мерекелі дәстүрлі жоқ.
Sizlerle olgandayı Kudabeydin iğine arnayı kunduz şakalı. Tolun tabistam şatsa son dayak kadırla kayın Kudabı da ayrıkça seyseye bakmineki zamana uyulgudek brend ton şavuz şatırken. Kosu kuşu bit kusut kuysak bulan kadırla kayın gerek. Şere basına karımdan tamamın ki gizim şadır egen kadırla gay. Menegi nagız kudalıktan algaşka sil astıga bir egimin birliginin delili bosu bir siz yapattan bastalsa gerek. Menin abla yakın ağamda karap durusudur kadırla gayın. Toy yes abla yakın ağam ağar batkan tangdan siyaktı tek baktı candan siyaktı. Talaydan bergi boylam jürgeni kos kulunun baktı armanı siyaktı. Kudanın tonu da özüne komşarastı. Alınalar rezmerin algan siyaktı. Bizden aslı bekken burun ablayı kanakan Kudanın üyüne rezmeri sürap bargan siyaktı deyip. Bir ademişe bana vurup bayzanızlar bulan kalırlar gayet. Al jene sonunda kelele kelinimizden birge tuğandarın ortağa şakırgın gelip otur. Kazır yoksat olsa Mereke jene Rauşangül sında kudabalılar. Jene Nurbek Süleymen sında kudabalılar da ortağa şakırgımız gelip otur. Mereke kudabalığa jene Rauşangül kudabalığa. Nurbek kudabalığa jene Süleymen kudabalığa bugünkü toy yerleri ayrıkça sesiye bakın tanıstayın. Kolsa koşum etkiz etkiler gerekir. Aslan hiç dengesinde ayağı yok sonun galeri retinde. Buna kudaşa balılarga da kudabalılardın her kaysına da ayrıkça seysiyafat tavsiye yapacaktık. Benimşi Süleymen Kuralakan kaldı oydayım ha. Bu Süleymen ha. Bere geldiğinde işte Süleymen'e de ayrıkça seysiyafat. Buna biz Süleymen içindeki en pısık bozuk oydayım kanegi. Buna kuda kuda gıylar sakınağa sel. Ünlerin kügebet bizden Süleymen'in yekezi bir yeke şartta gelmedi. Yani dürüs kadırla gayet. Zitpegende gayetsin etkisi olsa da ömürden özündük. Bakıtın da olacaksa. Nege kuan basıka kadırla gayet. Kudalar evlendi bir ret olsun. Koşum et kusun bu. Sonunda birisi siz yapat. Nege arkaya şalgastırıp ödüdü. Şöngörüp oturmuş kadırla gayet. Kazır. Kazan şarkı. Ekiş asıqa minege erekşe seysiye bat. Mınav kanivertin şuandığın, kalındığın karasanızlar Kuday saktasın neren baysız kadırlı gayet. Buğan negesi bir masina aluğa bolat deydi. Bir masina aluğa bolat deydi. Mınav osunday papam ve mamam bar Asılbek sen bağıtlısın. Osunday kayın jürtin bar sen bağıtlısın. Sağan endi bir masina aluğa bolatın akşa verip jatır. Men de üylengim. Mağan da kayın jürtin berdi. Mağan jayağı sen seyakti bir masina bergen jok. Kersinçe kir masina bergen. Bırak indi, el günge deyin leysin kısını özüm tölüm şöyüm de koysan ha. Kancımdayım, zal, kadırla gayın, kudalar şayına kosu, koşumet gülsatı koyak, rahmet yekşah sorunlarınızda şaykasa verirseniz sen kudadı. Yende, kudal... Mın yeşil, düz etsin arka kosum. Ölenin de kallamızda. Özün nem, kapkan ekem, jarsı alındı. Kul kolum, jaynay versin, er köktemin. Şubakın, töge versin, tanır nurun. Birine ömür şükür, ol kız tolıp, basına, basına kal yol kızının. Tavuz kuruk, mahabat, ala, kuru, javun, orın zattı, iki jas, pek armanı. Birimdi, birim süyüp, orta vurdun, tıklı bulsun, alaşkı kazanların. Ömür, kirmen, əli alda sınar gün, kürmde, kasınan, jasıların. Ah, bakanızı, beri jatırmız sizlerge, bir
Құдайым, құдаларыма табыстадым. Әпке, жезде шырайымын, жарқырасын әр күнім, жас отауын құтты боп, бақытты болып жүрміз әр дайым. Әпке, жезде ардағым, орындасын арманым, шарықтай берсін тек қана биік болып тағамын. Әпке, жезде бағалым, құтты болсын қадамым, қуанышта көп болып, жайнай берсін шырағым. Рахмет. Рұқсат болсаңыз осы торттың әр кесім бөлігін жалпы екі жасқа және ауылдың балаларына жеткізіп үлестіріп беру сіздердің мойындарыңызда көп көп рахмет. Орындарыңызға жайғаса берсеңіздер болады. Ал енді қазіргі ағайын лақтырып тұрып билейтін би бар бізде. Рок-н-рол деген би. Қазір музыка қойса есіңізге түседі. Келістік пе? Ал 12 мүшені 12 жаққа лақтыруға болады. Рок-н-рол билейміз қазір. Тұратыңыз, келіңіз, келіңіз. Ойында барсыз, қайдан білесіз, бірден қалып боласыз ба? Мен тамаша, кереметті, үстік билетіңіз, үйдеріңіз біле ме жалпы? Ха, жақсы, бірінші рет көріп отырмыз бәрімізді. Ха,
kim dua duqop deb bunga bor qachi? Kula bor, kula bor. Sagan başqa biy beriladi, özün bilesin endi. Lambada degen biy beriladi. Lambada şaşının stiline baylanıstı. Quyruqtu bular 50 sot, bular 50 sot laqtıp biledin biy. Kestik qoy. Al getdik aldarınıza. Hoşumet gözetmeysen bir bulalı. Al, kelesi kezekte. Ooo, meh. Astın şahında yek göz töpede de yek göz. Tep tep oğlum, gül oğlum. Kaycandan çıktın? Toyabiletinin, namla toyabiletinin. Özü aylandırgan bırak oyun. Sorun törtöbü kulalar şahından törtöbü şahına. Toyabiletinin şıkı olgan koy, baskasını isteyendir. Rahmet, oğlum sana bileydin bir gangnam style de geldi. Öz stiline baylanıştı böyle, bilemiz ha. Bir kezleri arlayı kit bulganda o karısıların müzikası. Oy kudaya bana bile duruş. Koyar cıda çiğer tatmış yatırdınız. Al, cahsız bulalım hemen. İşte gitti. Al gittik, al barınıza Gangnam Style. Haydi. Gangnam Style. Oğlum kişkine bulay kara bak bilim bunu git. Andağında iyi menin kumlağa kara babandak soğanda. Allah'a kala keşirimi. Kalçındayım oynamaydım. Rahmet orunda bana bir. Bağırın salıp bilmedin. Kalçındayım sen. Boyun olganın yiyin kalçın kuladı. Ve ben şakta kısa olsun bitken koyayım he. Al. Burun var mıydınız? Kovdalık siz var. Abi siz zemin iken de böyle bakın. Burası oradan çıkan. Geliniz aga. Geliniz. Kayacaklar mı? Kudadılacak. Ayttım da yani. Tör tövü kudak tör tövü doyar bileti. Hazır sizge kuda. Siz silah. Zikken o oyuncuların içindeki en kariyat sizdeki sonduktan. Kazak'tan kalıp bir kara jorba bir. Ettegene bakışın kası gözü kıyılgan kadimde karasanızlar demiş ya. Ne görmüş? Kas degen be. Kas degen kadimde iki kas kosulup bitken. Komşun. Bulayışan egin siz sigandarga kattık sen sizde. Kalcımdayım. Al gittik. Kazak'tan kalıp bir kara jorba bir bileyim. Söyle. Oy şapar o. Tamaşa biledi. Ben 17 yıl tamada jümsadım. Tamada istedim 17 yıl. Bırak siz seyahatı bilegen oyuncağını kolay bilet birinci vurum. Tamaşa koşamet gözet koyunsan. Al. Kilesi kezek. Al ortada. Gel gel. Bu kişiye Ors biye. Oldu Ors biye. Bilmez ha? Ors biye. Özü türümde karakandı Ors'ta. Sen cahınlara koyun. Benimce dostlar cahından şimdi otursun buraya. Al gittik. Aldarınıza Ors biye. Rahmet, koşamet gözet koysanızlar bunlara da. Ne güzel hazırlıkla çaksa. Al düzke kere koy. Hem benim karnımdasın buna yerim. Buna birinci ağırım kapısı vereyim desem. Ana oğlum. Aşk sanır kıyım koyu dekinde tarımaya kalamadı. Daha korkum olurum. Ben de bolku, bu da bolku bırak dese de kolayla. Çaksa bir desem gündet türde birinci ağırım bulasın. Sakan verilen bir ortada şalım kar kaldı. Yem o ay benim olsa. Al şalım kar bey. Kettik anlarınızdan şalım kar bey bilmeyiniz gerek. Kudalar şahında kalırlar. Yeğen ömürlüsü osu siyahtı ne gizli. Aldıgan usta bulatın çalgız kısısı osu siyahtı ne gizli. Ya tak bak kudam okudu sözde de tamaşa söyledi de yendi bine beyin gördünüzler kadırlar ayı. Yeni osulardan parmaklıyım sıplaşıysa. Biz ne gizli Türk Oğan alıp kolu batıyız biz.
Kim? Doğum neyse var. Bağırım. Kime deysin ben? Al. Devletli köpkü bırakın karınla bana verirsen. Bu arada. Cene bağırım. Kaycanlar ne sende? Toya bile de. Jaksın. Rahmet eylem. Kağın şama toydum evletin azamattır gelip alalım. Necerge. Tördeğe kalktı. Kelinizdir. Jakın da tırmızlar. Tördeğimiz en tamasha belgen tördeğimizdir. Yen olsunlardan birinci, ikinci, üçüncü, üçüncü oran kanı anıqtağımız gerek. Hazır play isteyimiz. Hazır play isteyimiz. Bir erip tanıdayımız. Bir erip tanıdayımız. Kuda kanday erip? A. A. B. B. Çıbop kettin abi oğlum. Siz? E. E? Ne? Onda kızık buldu. Hazır gözümüzge kıyım bul adam. Мен қазір қандай сұрақ қойсам да сол сұраққа өздеріңіздің таңдап алған әріптеріңізбен басталатын сөзбен маған жауап қайтарасыздар. Алфавиттің басы А, аға келіңіз кенеге. Атыңыз кім? Шарқат. Ой. Мен не деймін, тондырам не дейді? Оқпаған ау деймін, қайталап түсіндіріп беремін ғой деймін мен. Мына жан, осындай керемет билеген ойыншыны ойыннан бірден алып тастау ұят болады негізі. А деген әріп таңдап алдыңыз ба? Сол А деген әріппен басталатын маған сөзбен жауап қайтарасыз. Мысалы, атың кім дегенде аман келді дейсіз ба, Абылайхан дейсіз ба, өзіңіз білесіз. Кесіп пе? Ал қайта көрейік енді. Бір рет мүмкіндік берейік. Атыңыз кім? Абылай. Нешедесіз? 14-тем. Мынау сүйреп жатсаң жүрмейді деген екен. Тоғысы соны қарбас сияқты кәдім. Рахмет, болды, рахмет. Мен сізге 14 оғайда, ағайда, е, құдірет. Рахмет, орныңызға қара берді. Мында тұра тұрыңыз, е. Келесі. Ба, келе ғой, келе ғой. Атың кім? Мен. Неше десің? Мен. Жақсы. Дұрыс, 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 дұрыс. Той қандай болып жатыр? Билеп жатыр. Той қандай болып жатыр? Билеп жатыр. Жақсы, жарайды, жарайды. Неге сөзбе сөз емес, бірақ десе де қосайық, өйткені құдаша ғой болмайды. Әу кеттік, үш сұраққа дұрыс жауап. Абылайхан сіздің кіміңіз болады? Бауырым. Абылайхан бауыры. Демек, анау 47-ті, сен 49-дасың, Алла қаласа биыл мүшелі кезің. Қалжыңдаймын. Төрт сұраққа дұрыс жауап. Төрт сұраққа дұрыс жауап. Қандай кино жақсы көресің? Буратиносы бар кино. Буратино. Жақсы, болады, болады. Бес сұраққа дұрыс жауап. Қандай би? Қожырға. Ай, шапалақ. Боз жігітке ұқсайды екен ә негізі. Боз жорға деген. Ал сұраққа дұрыс жауап. Қандай жеміс жақсы көресің? Жеміс. Балықты. Жақсы. Көкөністен. Ноға. Банан. Банан қайдан көкөніске жатады? Ноға емес. Бәйтсе дей салсаңыз болушы. Жеті сұраққа дұрыс жауап. Қолсоқ қошемет көрсетіңіздер. Ай, қайран қаламай осымен жібіп кеттіңіз ау нағыз. Ал келесісі. Бауырым келе ғой. А таңдап алған әріпші болатын солай ма? Неше десің? 70. Әйелің сыртында жүретін әйелің аты кім? Жеміс күл. Бәрекелді. Біреуді қосылмай жатқанда біреуді айырайын дедік кәдімгідей. Ал екі сұраққа дұрыс жауап. Той иесі Абылайхан аға кім болады саған? Жақын адамыңыз. Шапала құрып қойыңыздар. Дастарханда не жоқ? Жеміс жоқ. Сіздер айтпаңыздар, сіздердің білетіндеріңізді білем, негізі білетін болсаңыздар, бағана ойынға шығып келмедіңіздер ме, отырып алдыңыздар ғой кәдімгідей. Төрт сұраққа дұрыс жауап. Арақ ішесің бе? Жоқ. Шабала құрып қойыңыздар бесеу. Тамада кім? Сіз. Сіз дейді. Мен екенін білемін ғой негізі. Ау, болды? Иә, иә. Шығайда, сығайда, құдай ау, қарғамам. Келе ғой. Сіз таңдап алған әріп ә болатын, ә? Неше десіз? Рахмет, орныңызға бара берсеңіз болады. Ал енді рұқсат болса ойынның сыйлығын бауырым ортаға алып келіп, ойынның бірінші орын жеңімпазын сіздер куә болғандай. Әрине, құдашада, яғни мереке қосылып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Мерекеге қошемет көрсетіп қойыңыздар. А, ойынның екінші орын жеңімпазына. Қайсы? Рахмет. Бұл жерде сыйлықтар сайлау жүріп жатыр ғой деймін. Жоқ, мынаны шығарамыз ана жерден кәдімгідей. Рахмет. Екінші орын. А, келе ғой мына жақта, иә. Ай, әттеген негізі құдаға беремін деп ойлап қалған ғой. Сөйткенде мынау тепай соғып кетті кәдімгідей.
Жақсы. Сізге іштеңе жоқ, ойнамайдым. Келіңіз, ортаға келіңіз. Және үшінші орында айрықша сый сияпат қосып, құрмет көрсетіп қоямыз қадірлі қайындарға. Таңдарыңыз құда. Ал енді қазір рұқсат болса мен қосшасқа айрықша бір тамаша сый сияпатты той ортасынан жалғастырып келдім. Болды, басқа берер жоқ, бара беріңіздер. Той ортасынан жалғастырып, неке сарайының айрықша бір сый сияпатын қосшасының қолына арнай табыс етуді жөн көріп отырмын. Алғыс хат. Екі жастың берік болсын босағасы, ауылдың артақтаған кәрі жасы. Биік болып шаңырағы бақыт болсын, екі жас қосағымен қосағарсын. Құрметті А. Асылбек, Б. Нұрбақыт, бүгінгі отау көтерген сәтті күндеріңіз құтты болсын. Кристал Палас тойханасының атынан алғыс айтып, алғыс хат сый сияпат табыс етеміз. Құрметпен Кристал Палас тойханасы. 2022 жылы шілде айының 28-і. Енді қос жастың қолына табыстайық. Қол соқ, қош емет көрсетіп қойыңыздар қадірлі әйгілігі. Үйденген ішчем екен? Ха, ішчем екен. Сол басында ішчем болатын көрінген. Сол бір екі айдан кейін кем жоқ болып қалады. Екі жылдан кейін нашарлап бола бастайтын көрінген. Қалжыңдайын, басы бақыт бол. Асылбек, бар нәрсеңді жоқ қылатын әйелім. Жоқ нәрсеңді бар қылатын әйелім. Аяғыңды шідерлейтін әйелім, айлығыңды түгендейтін әйелім. Бұрынғыдай достарыңмен құдай біледі кездесуге жібермейтін әйелім. Сондықтан басыңдағы бұғауың, қолыңдағы кісенің, аяғыңдағы тұсауың құтты болсын. Мына Ешкім сау басына тілемейтін сақинаны апарып, мешітке барып тұрып саусағына іліп алғаның құтты болсын, бауырым. Басы бақыт бол, қос жасқа бақыт тіле. Енді қарындасым, мен сен де байтып отырмын. Мүмкіндік болса, осыдан былай осы әулетке келген кезде ерекше абай бол. Өйткені қазақтың келіндері ат тергеген, үлкеннің атын, яғни қайын жұртының атын айтпайтын болған қарындасым, есіңде болсын. Осыдан былай Аллай деме, онда Аблай дегенмен бірдей болар негізі. Мына Елуін жағында қарақастар көп, сонда бірлік деген ағамыз бар, бірлік деген. Сол бірлік деген ағамызды келіндері атын тергейді, оны бірлік демейді. Некші қайын ағамыз деп тергейді ағасының атын. Әдебиет деген ағамыз бар, әдебиет деп айтпайды оны. Қазақ тілдің досы қайын ағамыз деп тергейді. Солдат деген ағамыз бар, оны солдат деп айтпайды. Ондықтан үлкен дәткеден кішкене қайын аға деп тергейді деген әңгіме. Сондықтан қадірлі ағайын, осы келген келінімізді ерекше, осы әулеттің ерекше пысық келіні болсын, ат тергейтін келіні болсын. Пысық деген сөзден шығады, қатты пысық болуға тағы да болмайды. Маған өткенде атам айтатын, әй, қарға мынау жа келіннің пысық болғанда, өте қатты пысық болғандан жаман екен. Не болды ата десем, атам айтады ғой жаңа. Таңертең намазға тұрып, дәретімді алып келіп келе қалсам, төсегімді жинап қоя береді деп. Сол сияқты енді жалпы осы әулетке келген келін бол, бақыт бол, бақыт бол, асыл мен жанжал бол, асып түнетін емес. Жан-жармен тарыспай дөрмеге қашып келетін емес. Керісінше, бар болса үйіне келген қонаққа бір жілігін асып беретін, жоқ болса балауын басып беретін, нағыз қарақастай қағидалы әулетке лайық келін бол, мәңгілік бақыттың иесі екеуің болыңдар. Бақытты болыңдар, рахмет орындарыңа шағасы берсін жоғымдар. Рахмет. Ал мен келесі сөз кезегін ортадан жалғастырайын. 12 жыл бірге суыққа бірге күйіп, суыққа бірге тоңып, ыстыққа бірге күйіп жүрген осы достар бүгін міне қуанып, осы Асылбектің әке-шешесінен кейін қуанып отырған біз, себебі біздің арамызда да осындай шаңырақ көтеріп, өмір деген осы бір айдынға қанат қағып шығып жатыр екен. Сол үшін алжа досым, өмірде қол ұстасып шыққан екенсіңдер, қанаттарың талмасын. Өмірде небір түрлі қиын сынақтар келсе де осы ұстаған қолдарыңнан айырмаңдар. Екі бастарың бір жастықта қартайсын. Адамзаттың асыл тәжі болған Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам айтады, махаббаттың ең бір үлкен биік шыңы ол бірін бірін сыйлау дейді. Сол үшін құрметті ағайындар, құрметті достар, құрметті тойшыл қауым, бірін бірімізді сыйлайық, сыйлап өтейік. Сол үшін ең бірінші сендерге айтамын достар, өздеріңді сыйлаңдар, ата анаңды сыйлаңдар. Орамал тоң болмайды, жол болады дейді. Ал асқа жылда сала берсең гол болады демекші. Сонымен бүгін осы Асылбек пен Нұрбақыт досымыздың үйлену тойына орамал тоң болмайды деп кішігірім біздің подаркамыз бар, қабыл етсін. Сырты жұқа, іші бұқа. Сырты жұқа, іші бұқа.
Al, yedi bunda sağırlığı toprılıp çıkıp ap, bir söz söyleyip ketip olmasın diye ben de aytpanızdan, bizden atımızdan osu bir iki dosımızga arnap bir jaksı ән bolsun. Bilsek barlığımız kosulup, ән aytıp oturayık, bilmesek kol çapalaktap, kuanıp oturayık. Kettik. Tosik. Al endi kürmetti ağay tostar, kümeyin bolsun jaksı ände, mereyin bolsun asqarlı. Abay kanday äkemiz törke çıkarıp tuus tostardı, soyguzup semiz koşkardı. Al endişe ağayın jibetip kabak kastardı, köterin kene bastardı. Bugünkü Asılbektey uldarınızdın üylenü toyu bastaldı dip bir koşabet çırakmaya kürmetti ağay tostar. Endi mınau, şalpı kazak degen kalık 30 gün, oyu 40 gün toyun kılgan kalık koy, sonduktan da minekey dostlarının adından bir keremet jan dosum degen ән шашу болсын. Қолдап қошеметтеп отырсаңыздар. Іздегенде табылатын қасыңнан көңілі бар қызғалдақтай ашылған, көріспесек сағыныштан жүдейтін кім бар жақын бала күнгі досыңнан. Жан досым үстем болсын мерейің, әр қашан жеңісіңді көрейін, шырымызда бітпесін, сырымызда бітпесін, шырымызда бітпесін. Қос бұтағы секілденіп ағаштың, қатар жүріп көлімізді санаштың, жол тапсақта бірге жүріп жол таптық, адассақта бірге жүріп адастық. Жан досым үстем болсын мерейің, әр қашан жеңісіңді көрейін, шырымызда бітпесін, шырымызда бітпесін, сырымызда бітпесін. Жан досым үстем болсын мерейің, әр қашан жеңісіңді көрейін, сырымызда бітпесін, сырымызда бітпесін, сырымызда. Тэсэн та бүхэндээ маш их баярлалаа. Тэгээд манайхаа эрсдээ бүртгүүлээд гадархаа мартуузаа. And I'm down on my knees and thank you for the happiest year of my life.